Алматы облысы Талғар ауданының Панфилов ауылында тасқын судан зардап шекті. Жергілікті халық кешегі түннен бері тыным таппай, аула мен жертөлені басып қалған суды сорғызып, әбден әлекке түсіп жатыр. Тұрғындардың айтуынша, үйлерді су басуына ауыл іргесіндегі жердің ретсіз сатылып, су өтетін арнаның тегістеліп кетуі себеп болған. Заңды сақтамағандықтан деп ойлаймын, өзім архитектор ретінде айтарым, мына жерде мынау отводной канал. Соны участок ретінде бөліп бергенде акимат, ол оның иесі тегістеп жауып тастаған. Сол себепте мына қолдан жасалған тасқын болып отыр біздің ауылда. Бұл жаңағы 30 метр жерінің жабылғаны әр жерден жырып-жырып көшеге кетті. 3-4 көше осы су барды. Халық жергілікті биліктен уақытылы көмек қолын көрмедік деп ренжіп отыр. Жалпы Талғар ауданда биыл ең қатты зардап шеккен Тұзды бастау ауылы. Мұнда 50 шақты үйді су басып қалды. Бұл ауылдың да су астында қалуына жердің оңды-соңды сатылып, арықтардың тегістеліп кетуі себеп болды. Аудан әкімі жерді заңсыз сатқандар жауапкершілікке тартылады деп уәде берді. Во-первых, я изучу все вот эти участки. Мен барлық сатылған участкілердің құжаттарын жіті тексеріп шығамын. Бұл жер телімдерін заңсыз сатқан адамдар жауапкершілікке тартылатын болады. Мен оған сөз беремін.